Рүстем Кудайбергенов соңғы жекпе-жекте көзге қатты түскен Тараз қаласының 66 кг салмақта. Бұл да бір былайша айтқанда біз үшін де Рүстемнің қандай деңгейде екенін тексеру. Енді былайша айтқанда алдыңғы жекпе-жектерде біз оны мысалы қатты мән берген жоқпыз. Рүстем бір шетінен 30-ға таяп қалған жігіт, жас балаға жатпайды, бірақ соңғы жекпе-жегінде күресте сеткін жанында защиталардың бәрін өте жақсы қойған. Стойкада аяқ қол былай қарағанда профессиональный техничный боецтер сияқты емес, бірақ жаңағыдай өзінің жаңағыдай стилімен аяқ қолы ерекше жақсы жұмыс істейтінін көрсетті ударный техникасын. И бір өзінің хладнокровный бір сенімділігі бар, бір қандай да бір өзінің қатты өзгерген байқадық осы жекпе-жекке деген көзқарасының. Сол себептен осы жекпе-жекте қазір Рүстем Құдайберген Қырғызстанның спортшысы 4-8 жекпе-жек өткізген. Рүстемнің өзінде мен шатаспасам 3 жеңіс, 2 жеңіс. Осы жекпе-жекті жақсы егер өнер көрсетіп жеңіп жатса, Рүстем Құдайберген онда жаңағы 66 килограммда біз қазір рейтинг жасаймыз, адашпайтын. Себебі 70 килограммда бізде қазір Рамазан Кадиев, 66-та біз алдағы уақытта титулдық жекпе-жекке дайын боец деп қарайтын боламыз.